139 түрлі қару жарақпен 312 бірлік оқ-дәрі былтыр Алматы әуежайының қызметкерлері полициямен бірігіп тасымалдауға тыйым салынған осыншама қауіпті затты тауып тәркіледі. Соңғы уақытта жолаушылардың қару жарақ тасымалдауға құқық бұзушылығы күрт өскен. Мәселен, 2020 жылы 69 адам жыл басынан бері 19 жолаушы қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ал 130 жолаушыға айыппұл салынған. Тұрғындар суық қаруды тасымалдау ережелерін ескерсе, дейді әуежай қызметкерлері. Хотелось бы предупредить. Жолаушыларды бөтен адамдардан сәлемдеме алмауға шақырамыз. Ішінде не барын білмеуіңіз де мүмкін. Ал қауіпті зат болса, жауапкершілік жолаушының өзіне жүктеледі. Әуежайда тасымалдауға тыйым салынған заттардың тізімі бар. Азаматтар ережелерді ескерсе дейміз.